армысыздар, студияда Арай Алдыңғар. Тамыздың 17-сі сейсенбіге арналған ауа райы болжаммен таныс болыңыздар. Қазақстанның солтүстік және орталық аймақтарында күн ашық, тек кей жерлерде өткінші жаңбыр жауы ықтимал. Сынап бағанасы күндіз плюс 22-30 градус аралығын көрсетеді. Көкшетауда күн ала бұлтты, аздап жаңбыр жауады. Ауа температурасы күндіз 24 градус жылы, түнде 16 градус. Ал Қостанайда күн ашық, күндіз плюс 30 градус, түнде 18 градус нөлден жоғары. Петропавлда да күн ашық, сынап бағанасы күндіз плюс 24 градусқа дейін көтеріледі, түнде плюс 13 градусқа дейін төмендейді. Павлодарда күн бұлтты, аздап жаңбыр жауып, күн күркірейді, күндіз 22 градус жылы, түнде плюс 17 градус. Қарағандыда күн бұлтты, жауын шашынсыз, күндіз 26 градус ыстық, ал түнде 16 градус жылы. Синоптиктердің болжамынша, еліміздің батысында күн ыстық және шуақты болады. Ақтөбеде күн шуақты, ауа температурасы күндіз 36 градусқа дейін ысыйды, түнде 19 градус нөлден жоғары. Оралда күн ашық, күндіз плюс 36 градус, түнде плюс 22 градус. Атырауда көшпелі бұлт шығады. Сынап бағанасы күндіз плюс 35 градусты, түнде 23 градусты көрсетеді. Ақтауда күн ашық, күндіз 31 градус ыстық, түнде 25 градус нөлден жоғары. Қазақстанның оңтүстігінде күн ашық әрі шуақты болмақ. Ауа температурасы күндіз плюс 26-34 градусқа дейін ысыйды. Түркістанда күн ашық, күндіз 32 градус ыстық, түнде плюс 20 градус. Қызылордада күндіз плюс 34 градус, ал түнде 20 градус нөлден жоғары. Шымкентте сынап бағанасы күндіз 31 градус ыстықты, түнде плюс 19 градусты көрсетеді. Таразда күн ашық, күндіз плюс 28 градус, түнде 13 градус жылы. Талдықорғанда күн ала бұлтты, аздап жаңбыр жауы ықтимал. Ауа температурасы күндіз 26 градусқа дейін ысиды, түнде плюс 17 градус жылы. Қазақстанның шығысына келер болса, көшпелі бұлт шығып, өткінші жаңбыр жауады. Өскеменде күндіз 23 градус жылы, түнде плюс 14 градус. Семейде сынап бағанасы күндіз плюс 23 градусқа дейін көтеріледі, түнде плюс 13 градусқа дейін төмендейді. Әсем қала Алматыда көшпелі бұлт шығады. Аздап жаңбыр жауып, күн күркіреуі мүмкін. Ауа температурасы күндіз 24 градус жылы, түнде 15 градус нөлден жоғары. Елордамыз Нұр-Сұлтанда көшпелі бұлт шығады. Сынап бағанасы күндіз плюс 26 градусты, ал түнде плюс 17 градусты көрсетеді. Хабар телеарнасының метео қызметі көтеріңкі көңіл күй мен зор денсаулық тілейді. Коронавирустан вакцина өзіңіз бен жақындарыңызды қорғауға көмектеседі.